Много слов сказано, сколько песен сложено, и стихов искренних на разных языках. О степях ветреных, снегом запорошенных, о тебе, вечная, цветущая земля. Своих детей храни, земля, пусть ночи будут мирными. У нас на всех одна страна. Своих детей люби, земля, мы вместе будем сильными, ведь Родина у нас на всех одна. Мұқағали Мақатаев. Шеше, сен бақыттысың, жыламағын, жай түсіп жатқанда да құламадың. Тәңірінен мен едім ғой сұрағаның, сондықтан жыламағын. Бармын ғой, тірімін ғой, қасындамын, өлмеймін, мен өзіңдей асылданмын. Таусылып өз-өзіне шашырмағын, байырғы берекеңді қашырмағын. Мен сенің қанықпын ғой көз жасына, өзім кепіл тот басып тоз басыма. Екі жыр жазсам саған бірін арнап, шеше деп жаздым ғой сөз басына. Тәңірім кеше көрсін кесірімді, аспанға жазам сенің есіміңді. Шеше, сен бақыттысың. Цезарь Кирилл, 33-я школа, 3 А класс, Виктория. Запомните, родина моя Казахстан. Родина моя Казахстан, там лазурное небо и снежные горы, бескрайние поля, золотые просторы, закаты, как сказки, и звездные ночи, рассветы ясны, как красавицы очи. Там вольные ветры и быстрые реки, яркое солнце, широкие степи, манящий тайны, цветные узоры, и лос виноградных, цветные озера. Там свято хранятся традиции предков, и люди плохие встречаются редко. Там радость, так радость, беда, не беда. В гостям в каждом доме рады всегда. Там разные нации в мире живут, там вечные ценности, знания и труд. Самое лучшее ты на земле, Родина-матушка, слава тебе. Вы спросите, где это? Я вам отвечу краткой, но убедительной речью. Осы маған улы отан, қасиетті жер Қазақстан.
жайнап, бойымызда жас қайрат, алға басып келеміз, қолымызда көк байрақ, төбемізде арай күн, рухымызда бар айбын. Санамызға сіңірдік дана сөзін абайдың, еңбек етіп табысты, жібермеймін намысты. Мен әлемге танытам қазақ деген халықты. Керегі көк тудың желбірегені. Зоя Александрова. Родина. Если скажут слово «родина», сразу в памяти встает старый дом, в саду смородина, толстый тополь у ворот. У реки березка скромница и ромашковый бугор, а другим, наверное, вспомнит свой родной любимый двор. В лужах первые кораблики, где недавно был каток, и большой соседней фабрики громкий радостный гудок. Или степь от маков красной, золотая целина. Родина бывает разная, но у всех она одна. Там лазурное небо и снежные горы, бескрайних полей золотые просторы, закаты, как в сказке, и звездные ночи, рассветы ясны, как красавицы очи. Там вольные ветры и быстрые реки, яркое солнце, широкие степи, маячие тайны, святые озера и лос виноградных, витые узоры. Там свято хранятся традиции предков, и люди плохие встречаются редко. Там радость так радость, беда не беда, гостям в каждом доме там рады всегда.
Там разные нации в мире живут, там разные ценности, знания, труд. Самая лучшая ты на земле, Родина, матушка, слава тебе! Спросите, где это? И я вам отвечу краткой, но убедительной речью. Осымаған олы аттан кесетте жер Казахстан! Абай Құнанбай ұлы, ғылам таппай мақтанба, ғылам таппай мақтанба, орын таппай бақтанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлге, бес нәрседен асық бол, бес нәрседен қасық бол, адам болам десеңіз, тілеуім өмірін алдында, оған қайғы десеңіз, өсек өтірік мақтансақ, еріншектер мал саспақ, бес дұспанын көрсеңіз, талап еңбек терең ой, қанағат рахым ойлап қой, бес асылсыз көрсеңіз, жамандық көрсең нафратла, суытып көңіл тисаңыз, жақсылық көрсең ғибратла, оны ойға жисаңыз, ғалым болмай немене, балалықты қойсаңыз, болмасан да ұқсап па, бір ғалымды көрсеңіз, ондай болмақ қайда деп, айтпа ғылым сүйсеңіз, сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөзсеңіз, не де өзі, мал да өзі, тұңға көліп бөлсеңіз. бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің.
Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректі тілімнен тілім дедім. Кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген, Құдай деген кім десе отан дерем. Отты сүнген жалғанда жан барсың ба? Ойланбай-ақ келді от ал менен. Түтін түтет өз өрбі көгере бер, немерелер көбейсін шөберелер. Жадыңда ұста жақсы күтпегейсің, от емес оқ сұрасан менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда, мені мұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспанымнан, Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға. Татьяна Волкова. Родина. Родина слово большое-большое. Пусть не бывает на свете чудес, если сказать это слово с душою, глубже Марену, выше небес. В нем умещается ровно полмира. Мама и папа, соседи, друзья, город родимый, родная квартира, бабушка, школа, котенок и я. Зайчик солнечный в ладошке, куст сирени за окошком, и на щечке родинка, это тоже родина.